Ешқашан деген сөзді мүлдем айтпаңыз. Себебі уақыт тез өтеді және барлық нәрсе бұрынғыдай болмайды. Жақсылық та, жамандық та сенің жүрегіңде. Сіздің жүрегіңізге мейірімділік пен жылулық алып келетін адамдарды қорғаңыз. Барлық жақсылықты жүрегіңізге, ал жамандықты суға жазыңыз. Ешқандай жылдар әсер ете алмайтын ол жүрек сұлулығы. Бір ит ерігіп үреді, қалғаны шындап іліп әкетеді. Шынайы дос ол сенің жолыңнан тас пен тікенекті алып тастайтын адам. Адамның сәні даналық, даналықтың сәні сабырлық, сабырлықтың сәні батылдық, батылдықтың сәні мейірімділік. Егер сенде қатеңді түзейтін мүмкіндік болса, демек сен қателеспедің. Ата-ана жұмыс жасап, бала шалқып өмір сүрсе, немересі кедей болады. Елі зайыпты болу аздық етеді. Тағы дос, жанашыр болу керек. Кейін оларды басқа сырттан іздемес үшін. Қолынан келгеннің бәрін жаса, қалғанын тағдырыңа тапсыр. Тойлауға бәрі келеді, қайғыруға тек санаулылар. Қарапайым адамдарсыз ұлылар болмайды. Алғысты да есіңе сақта, дәл сондай ұзақ, өкпең сияқты. Күйеу мен әйелі қол мен көз сияқты болу керек. Қол ауырса, көзден жас шығады. Көзден жас шықса, қол оны сүртеді. Бір қолбасшыға қарағанда 10 мың сарбаз табу оңай. Жеңіс қарсыласыңа қарағанда жарты сағатқа шыдаған адамға бұйырады. Ақымақтан қауіпті жау жоқ. Кететіннің жолын ұстама, келетіннің жолын аш. Өлімнің не екенін түсінгенде ғана өмірді түсінуге болады. Өмірдің мәнін іздеймін деп, өміріңді өткізіп алма. Сені ешкім ренжітпегенін қаласаң, онда ешкімге ренжіме. Гүлдегеннің бәрі ертелі кеш шірейді. Шегіну қорқынышты емес, ең қорқыныштысы күресті тоқтату.